Қайырлы күн достар. Бүгінгі видеода осындай әдеттен тыс жіпті сөңке, яғни авоська тоқитын боламыз. Тоқуымызды бастаймыз. Ол үшін ең алдымен амигуруми сақинасына 15 ілмелі баған тоқып аламыз. Жіптің етегін барынша тартып, тоқуымызды дөңгелетіп аламыз. Соңында тоқуды байланыс ілмегімен біріктіреміз. Келесі қатарымызда әр нүктеге қосарлы баған тоқимыз, яғни бір нүктеге 2-2 дейін ілмелі бағандар тоқимыз. Қатарымыздың соңында барлығы 30 баған болуы керек. Тоқуды байланыс ілмегімен біріктіреміз. Үшінші қатарда қызғалдақтарын, жапырақтарын қалыптастырамыз. Ол үшін жасыл жіпті түйіндеп аламыз. Бізімізге ілу жасап, негізге баған тоқып бастаймыз. Бір баған, бір бос ілмек. Кейін сол нүктеге қайтадан бір ілмелі баған тоқимыз. Бір нүктені қалдырып, қайтадан осылай тоқимыз. Бір ілмелі баған. Бір ілмек және қайтадан сол нүктеге тағы бір ілмелі баған тоқимыз. Осылайша қатардың соңына дейін айналдырып тоқып шығамыз. Қатардың соңында 15 қызғалдаққа арналған жапырақтың негіздері болуы тиіс. Қатардың соңында жібімізді қиып, жіптің етегін иненің көмегімен байланыстырып жасырамыз. Жіптің етектерін түйіндеп бекітіп алсақ болады. Жіптің етектерін иненің көмегімен жасырамыз. Ендігі кезекте қызғалдақтарының өздерін тоқимыз. Қызыл жіпті түйіндеп алып, бізге ілу жасаймыз. Негіздегі жасыл екі элементтің ортасындағы ілмекке 5 ілмелі баған тоқимыз. 1 2 3 4 5 Енді қараңыздар. Алғашқы тоқылған элементтің төбесіндегі ілмекке соңғы ілмегімізді өткіздіреміз. Енді 4 бос ілмек тоқимыз. 3 4 Осылайша бірінші қызғалдағымыз қалыптасты. Енді екіншісін тоқимыз. Дәл осылай 5 ілмелі баған тоқып аламыз. 2 3 4 және 5. Қайтадан алғашқы ілмектен соңғы ілмекті өткіздіріп аламыз. 4 бос ілмек.
Осылайша қызғалдықтарымыз қалыптасты. Тағы біреуін бірге тоқиық. Бес ілмелі баған тоқиымыз. Бір, екі, үш, төрт, және бес. Алғашқа ілмектен соңғы ілмекті өткіздіріп аламыз. Мінекей, айналдырып тоқып шығамыз. Барлығы 15 қызғалдақ болуы керек. Енді алғашқа қызғалдақтың ілмегіне байланыстыру ілмегін тоқып, жіптің етегін қиямыз. Жібімізді түйіндеп, етектерін иненің көмегімен жасырамыз. Келесі қатарымызды бастаймыз, ол үшін ақ жібімізді түйіндеп аламыз. Ілмек бізге ілу жасап алып, тоқылған қызғалдақтың орталық нүктесіне ілмелі баған тоқып, жіпті бекітеміз. Тағы бір ілмелі бағанды қасына тоқимыз. Енді қазір мұқият болыңыздар, бір ілу жасап алып, қызыл жіптің астынан шығарамыз. Енді жасыл жіптің астынан тағы бір ілу шығарып алып, ең төмендегі ақ нүктеден бір ілу шығарамыз. Енді жасыл жіптің ортасынан ілуді алып, екі ілмекті біріктіреміз. Енді қызыл жіптің астынан ілу шығарып, екі ілмекті біріктіреміз. Енді кәнгі ілмелі бағанды тоқимыз. Сонда бізде осындай ұзын баған пайда болады. Бір ілмелі баған. Енді қызғалдақтың орталық нүктесіне бір баған тоқимыз. Жанына бір баған. Және ұзын бағанымызды тағы да бір қайталаймыз. Ілу жасап, қызыл жіптің астынан. Жасыл жіптің астынан бір-бір ілуден алып шығамыз. Енді ақ жіптен бір ілу алып, жасыл жіптің ортасынан ілмек алып шығамыз. Енді қызыл жіптің ортасынан алып шығамыз. Осылайша ұзын бағанымыз дайын болады. Осылай тоқу арқасында біздің қызғалдағымыз ерекшеленіп, бөлініп шығады. Келесі тағы бір қызғалдақты бөлейік. Орталықтан бір ілмелі баған тоқимыз. Жанынан тағы бір баған тоқимыз. Енді ұзартылған бағанымызды тоқимыз. Жасыл жіптен аламыз. Және ең төменгі ақ жібімізден аламыз. Жанынан бір ілмелі баған. Міне, екінші қызғалдағымыз дайын болды. Осылайша айналдыра тоқып шығамыз. Қатар соңында әдеттегідей байланыс нүктесімен біріктіреміз. Алтыншы қатар. Кәдімгі тегіс шеңбер тоқудағы сұлбаны пайдалансаңыздар болады. Алғашқы нүктеге қосарлы баған тоқып аламыз. Енді үш ілмелі баған тоқимыз. Бірінші баған, екінші баған, үшінші баған. Осы бір рапорт болып саналады. Келесі қосарлы бағанды байқасаңыздар, қызғалдақтың тура үстінен тоқып жатырмыз. Қосарлы баған. Үш ілмелі баған. Үш. Тағы бір рет. Қосарлы бағанның біріншісі және екінші ілмегі. Енді үш ілмелі баған. Бір, екі, үш. Арғарай өздеріңіз тоқып шығыңыздар қатар соңына дейін. Әдеттегідей байланыс ілмегімен біріктіреміз.
6-шы қатар дайын. 7-шы қатарда 4 ілмек тоқып аламыз. Үлулі ілмек тоқып аламыз. 2, 3, 4. Енді қосарлы баған тоқимыз. Бірінші бағаны сол нүктеге екінші бағанды тоқимыз. Тағы да 4 ілмелі баған. 2, 3, 4. Енді қосарлы ілмелі баған. Бірінші бағаны сол нүктеге екінші бағаны тоқимыз. Осылайша айналдыра тоқимыз. Қатар барысында 90 ілмек болуы керек. Қатарды байланыстыру ілмегімен аяқтаймыз. Біздің сөмкемізге осы диаметрдің ұзындығы жеткілікті. Өлшемі тура осындай алдын ала тоқылған шеңберге белгілер қоямыз. Ол үшін орталық бағаннан 11 баған солға қарай санап аламыз. 11-шіге белгі қоямыз. Және орталық бағаннан оңға қарай 11 баған белгі қойып аламыз. Қызғалдақтары бар бөлшекті бетіне қарай аударып, белгінің қасындағы нүктеге байланыс нүктесімен біріктіріп аламыз. Мұқият болыңыздар. Мінекі бірінші байланыс нүктеміз. Тура сол нүктеден тағда бір қарапайым ілмек тоқимыз. Енді 9 бос ілмек тоқимыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Төменде бір ілмекті қалдырып, екінші ілмектерді біріктіреміз. Екі бөлшекте де мұқият болыңыздар. Байланыс ілмегімен. Жіптің етегін тартып отырыңыздар. Тағы да 9 ілмек тоқып аламыз. 6, 7, 8, 9. Енді тағы да солай бір ілмекті қалдырып, екінші ілмекпен байланыстыру ілмегімен біріктіреміз. Тағы да біреу тоқиық. 9 бос ілмек тоқып аламыз. 1 орын қалдырып, келесі нүктеге байланыс нүктесімен біріктіреміз. Осындай кішкене-кішкене құлақшалар тоқылады. Екінші белгіге дейінгі жерге дейін өздеріңіз тоқып шығыңыздар. Мінекі белгіге дейінгі соңғы элемент байланыстыру ілмегі. Енді 9 бос ілмек тоқып алып, екі бөлшектен емес, тек алдыңғы қызғалдақтары бар бөлшекке тоқимыз. Дәл солай бір ілмекті қалдырып, екіншісіне байланыстыру ілмегімен тоқимыз. Енді осындай 6 элемент тоқып аламыз. Ол 6 элементтен кейін біз біріктіретін сөмкемізді жауып тұратын, түймемен қадалып тұратын кішкентай бөлшек жасаймыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5-шісі. Енді мінекі 6-шісін тоқимыз. Белгімізді алып тастасақ болады. Біріктіру ілмегі. Енді 12 бос ілмек тоқимыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12. Мінекі осы ұзындықта бізге қажетті деп ойлаймын. Енді түймеге арналған. 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 бос ілмек тоқып алып, алғашқысына біріктіреміз байланыс ілмегімен. Енді 12 байланыс ілмегін тоқып шығуымыз қажет. Тоқудың басына жетіп алу үшін. Мінекі осындай түймеге арналған кішкентай бөлшек тоқып алдық. Енді байланыстыру ілмектерімен бірге ең алғашқы бірінші нүктеге қайтып келдік. Сол бірінші нүктеге, ол жерге де байланыстыру ілмегін тоқимыз. Мінекі. Енді арғарайды солай 9 бос ілмек тоқып, байланыстыру ілмегімен біріктіріп отырамыз. Осындай 5 элемент тоқуымыз керек. Екіншісі дайын болды. Неге үшінші элементіміз дайын болды? Төртінші. Және бесінші. Енді мұнда соңғысында біздер қараңыздар 5 бос ілмек тоқып аламыз. 3, 4, 5. 3 ілмек жасап аламыз. Ілу. Енді алғашқы ең бірінші нүктеге келіп осылай біріктіріп тоқимыз. Бірінші ілу, екінші ілу, үшінші ілу. Мінекі. Осылай біздің соңғы элементіміз дайын болды. Күн бағасқа құсап тұрған сияқты. Енді екінші қатарды бастаймыз. Дәл алғашқы қатар сияқты 9 бос ілмек тоқып, осындай арканың ішіне біріктіру ілмегін тоқимыз. Мінекі осылайша. Осындай 44 элемент тоқып шығуымыз керек. Қатардың соңында, ең соңында 5 бос ілмекпен 3 ілу жасап алып, қатарды біріктіреміз. Мінекі қаз көрсете кетейін. Мінекі бос 5 ілмек, 3 ілу жасаймыз. 2, 3. Енді қараңыздар. Екінші қатардың, осы қатардың алғашқы нүктесіне барып, мінекі осылай барып байланысамыз. 2, 3-ші. Мінекі осылайша бұл қатарымызда дайын болды. Енді қараңыздар, барлық қатарды мен сіздерге көрсетіп отырмай қояйын. Өздіктеріңізбен асықпай өз режимдеріңізде тоқып алыңыздар. Шатаспас үшін белгі қойып қойсаңыздар болады әрине. Қажетті ұзындыққа дейін тоқимыз. Менің жағдайымда ол 17 қатар болды. Мінекі менің сөмкем жартылай дайын. Қажетті өлшемге дейін тоқып алған соң 25-ші қатарды бастаймыз. Ол үшін алдымен бір ілмелі баған тоқимыз. 3 бос ілмек тоқимыз. 1, 2, 3. Енді келесі мынандай ойықтың ішіне бір ілмелі баған тоқимыз. Тағы да 3 бос ілмек.
ойықтың ішінен бір әлмелі баған тоқимыз. Тағы біреуін көрсетейін. Үш бос әлмек, ойықтың ішінен бір әлмелі баған. Осылайша 45 рет қайталап тоқып шығамыз. Соңғы рапорт 3 бос үлмек. Енді алғашқы үлмелі бағанның төбесіне байланысты үлмегін тоқимыз. 26-ші қатарды көтерілу үлмегімен бастаймыз. Ортасына 3 үлмек, 3 қарапайым үлмек. Енді алдыңғы қатардағы үлмелі бағанның үстіне 1 үлмек тоқимыз. Ортасына аркаға 3 бол қарапайым үлмек тоқимыз. Төбешікке біреу. Осылайша бір рапортта 4 баған болу керек. 45 рет қайталаймыз. Қатар барысында барлығы 180 баған болу керек. Ой, баған емес, үлу болу керек. Байланысу үлмегімен біріктіреміз. 26-ші қатарды аяқтағаннан кейін енді белгілер орнатамыз. 7 арка санап аламыз. Бірінші белгіні орнатамыз. Енді 9 арка санаймыз. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Міне 9 бен 10-ші арканың ортасына екінші белгімізді қоямыз. Енді 14 арка санап алуымыз керек. 10, 12, 14. Неке 3-ші белгіміз. Енді 9 арка санап аламыз. 4-ші белгіміз. Қатар соңында 6 арка қалуы керек. Мінеке осындай симметриялы түрде белгілерді орнатып аламыз. Жиырма жетінші қатар. Алғашқы белгіге дейін тоқимыз. Барлығы 28 ілмек болуы керек. Алғашқы белгіге дейін тоқып аласыздар. Енді осы белгімізден бастап, біз сөмкеміздің асатын тұтқасын тоқимыз. Ол үшін 101 бос ілмек тоқып аламыз. Енді екінші белгіге барып түйістіреміз. Енді қарапайым ілмектермен келесі белгіге дейін барлығы 55 ілмек тоқимыз. Алғашқы түйіскен ілмекті деп санаймыз, барлығы 55 ілмек болу керек. Енді екінші тұтқасын қалыптастырамыз. Мінекей, 101 бос ілмек тоқып алып, оны келесі белгідегі нүктеге барып түйістіреміз. Осы түйіскен ілмекпен қоса қатар соңына дейін 23 ілмек тоқып шығамыз. Қатарда әдеттегідей байланыстыру ілмегімен біріктіреміз. 28-ші қатар көтерілу ілмегі. Енді 26 қарапайым ілмек тоқимыз. Қатардың соңында 2 ілмек жетпей, осы жерден тоқтаймыз, осы жерде кездесеміз. Неке 26 ілмекті тоқып алдық, енді ілу жасап, мұқият болыңыздар. Тұтқадағы алғашқы бос ілмекке барып, неке бірінші ілмелі баған. Аяқтамаймыз, қараңыздар. Мінекей аяқтамай ұстап тұрамыз. Екінші ілу жасап, екінші нүктеден екінші ілмелі баған алып, екеуін біріктіріп бір тоқу жасаймыз. Бір бос ілмек, енді бір ілмелі баған. Бір бос ілмек,
бір нүктені қалдырып, екіншіге бір ілмелі бағанды оқимыз. Тағы да бос ілмек, бір ілмелі баған. Бос ілмек тоқыған жерде төменде бір нүктені қалдырып отырамыз. Осылайша қатар соңына дейін 48 элемент оқимыз, 48 рет. Мінекей соңғысы, енді бос ілмек тоқып алып, тағы да ілмелі бағанды біріктіреміз, екі ілмелі бағанды. Ке біріншісі, нау екіншісі, екеуінің басын біріктіреміз. Енді бір екі нүкте тастап, үшінші нүктеден бастап тоқимыз. 53 ілмек тоқуымыз қажет. Мында да екінші тұтқада да екі ілмек жетпей тоқтаймыздағы, тура жаңа бірінші тұтқаны тоқығандағындай манипуляция жасаймыз. Мінекі мында екі нүкте жетпей, барлығын тұтқаны тұтас тоқып аламыз. Және соңғы 20, жай қарапайым 22 ілмекті де тоқып шығамыз. Осылай қатарды өздеріңіз аяқтайыздар. Мінекі соңғы біріктіру ілмегі, бір көтерілу ілмегі, енді 25 ілмек тоқимыз. Қатардың соңына дейін бір ілмек жетпей тоқтаймыз. Мінекі мында бір ілмек жетпей, осы жерде 25-ші ілмекте кездесеміз. Мінекі бір ілмек жетпей тоқтадық. Енді қараңыздар, мынау бір ілмекті және келесі ілмекті екеуін басын біріктіреміз. Қос ілмекті бір ілмек жасаймыз. Енді мында бір жай ілмек тоқимыз. Бір бос ілмек. Арканың ішіне бір жай ілмек тоқып, бір бос ілмек тоқимыз. Тағы да бір жай ілмек, бір бос ілмек. Бір жай ілмек, бір бос ілмек. Осылайша қатар соңына дейін 48 рет қайталап, мінекі бір жай ілмек. Енді мынау екі ілмектің басын біріктіреміз. Екі ілмекті біріктірдік, арғарай 51 қарапайым жай ілмек тоқимыз. Осылайша өңдеп алдық тұтқасын. Арғарай тура осылай екінші тұтқаны да өңдеп аласыздар. Қатардың соңында кездесейік. Мінекі соңғы ілмек. Енді біріктіру ілмегі емес, жай қайшымен қиып, иненің көмегімен қатарды біріктіреміз және де жіптің етегін жасырамыз. Артығын қиып тастаңыздар. Міне, енді қарасаңыздар, тұтқамыз біздің жоғарғы жағынан өңделген, ал ішкі жағы өңделмеген, сол себепті ішін тоқиық. Ол үшін ақ жіпті бекітіп алып, ішкі жағынан кез келген нүктесіне байланыстырамыз. Мінеке қараңыздар. Осы бір кез келген нүктеден түйінделген жіпті бекітеміз. Қарапайым жай ілмектермен тоқи беріңіздер. Тұтқаның басталатын жеріндегі нүктеге бір ілмек жетпей тоқтаймыз. Мінекей қараңыздар. Міне қараңыздар, мынау нүктемен тұтқаның бастапқы нүктесін екеуін бастарын біріктіреміз. Мында жай қарапайым ілмек тоқимыз. Бір бос ілмек. Мінекі мында жай ілмек, бір бос ілмек. Арканың ішіне бір жай ілмек тоқиыстар, ал бос ілмекті
ортасына тұтқамыздың екінші жағын өңдейміз осылай. Мінекей. Айналып тоқып, міне мына жерде кездесейік. Мінекей, қараңыздар. Екі элементтің ортасына бір жай ілмегімізді тоқып алайық. Енді екі нүктені біріктіреміз. Міне, арканың басын, тұтқаның басын, е? Енді қатардың басына дейін жай қарапайым ілмектермен тоқып шығамыз. Мінекі осылай әдемі болып шығады тұтқамыз, бір келкі тегіс болып. Қатардың басына дейін жылдамдатып жіберейін. Мінекі келдік, соңғы ілмек. Енді әдеттегі де қиып, инемен біріктіріп, жіптің етектерін сол инемен жасырамыз. Мұқият болыңыз, мінекей бір ілмекті қалдырып, жіптің шыққан нүктесіне апарып түйістіреміз. Енді екінші тұтқасын өздіктеріңізбен тура осылай тоқып шығаңыздар. Және де тоқу соңында сөмкемізді ұстап тұратын түймені тігуді ұмытпаңыздар. Мінекей осылайша сөмкеміз дайын болады. Егер видеоны аса лайк басуды ұмытпаңыздар, каналға да жазылып қойыңыздар. Мен болса өз сөмкемді осылай бейімдеп қойдым. Сау болыңыздар, келесі видеода кездескенше.